BBC Чарльз Ханзадамен болған көлемді сұхбатты жариялады. Телеарна тілшісі Джастин Роулот бұл сұхбатты корольдік отбасының Шотландияның Абердиншерінде орналасқан жеке резиденциясында жазып алған екен. Алдағы қарашада Глазгода климат мәселелері бойынша саммит өткізілетінін ескерген журналист біраз сауалын осы салаға арнапты. Ханзаданың Грета Тунбергке не себепті жылышырай қарайтынын сұраған тілші тіпті жанармай ретінде шарап пен ірімшікті пайдаланатын Астон Мартин көлігі туралы да тәптіштеп сұраған екен. Жастар жағдайдың өзгермейтінін сезеді. Бұл маған жақсы таныс, болашағының күйреп жатқанын көріп отыр. Бірақ олардың жанайқайына ешкім құлақ аспайды. Сондықтан Біріккен Ұлттар Ұйымының климат мәселелері жөніндегі конференцияда бас қосатын мемлекет басшыларының уағдаластығы сөз күйінде қалама деп алаңдаймын, дейді Чарльз Ханзада. Өзінің ұстанымын сөзімен ғана емес, ісімен дәлелдеуге тырысқан Ханзада басқалардың да қоршаған ортаға жауапкершілікпен қарап, зиянды қалдықтардың көлемін азайтуға үндеп келеді. Мысалы, ол Шотландиядағы сарайындағы пешке ағаштың үгінділерін жағады екен. Мұнымен шектелмеген Ханзада лондондық Кларенс Хаус пен Хайгроф фермасында күн батареяларында орнатыпты. Бір қызығы, Ханзаданың күңгірт көк түсті Астон Мартин маркалы машинесі де бензиннен бас тартқан. Жарты ғасыр бойы патша әулетіне қызмет етіп келе жатқан бұл көліктің қозғалтқышы өзгертіліп, ағылшын шарабы мен ірімшіктің қалдығын жанармай ретінде пайдаланады, деп жазады BBC. Ипсос халықаралық зерттеу компаниясы халықтың сеніміне ие болған мамандықтарды анықтапты. Биыл қоғамның дәрігерлерге деген құрметі ерекше, толығырақ компанияның сайтында жазылған. Мұнда түрлі кәсіп иелеріне халықтың көзқарасы көрсетіледі. Биыл бұл сауалнама әлемнің 28 елінде сәуір-мамыр айларында жүргізілген. Пандемияға байланысты дәрігерлер сенім рейтингінде бірінші орынды иеленді, ал ғалымдар екінші орынға ығысты. 2019 жылмен салыстырғанда халықтың дәрігерлерге сенімі 7%-ке өсті. Дәрігерге имандай сенетіндердің көшін 72% көрсеткішпен британдықтар бастап тұр, деп жазады автор. Осы мамандық иелеріне сыйластығы 2019 жылмен салыстырғанда 71%-тен 66%-ке төмендеген мексикалықтар тізімдегі 10 көрсеткішті кері өзгерткен жалғыз ел болып тіркеліпті. Зерттеушілердің дерегінше, ұстаздар қауымы осымен 3-ші жыл қатарынан 3-ші орынды ешкімге берер емес. Бүгінде халықтың 55% мұғалімдерге құрметпен қарайды екен. Сонымен қатар, қарулы күштер, қарапайым азаматтар мен полиция, соттар мен заңгерлер бұл рейтингте елдің сенімі азаю ретімен орналасқан. Бір қызығы, қазіргі қоғам саясатшыларға сенбейді екен. Олардың көрсеткіші 10% көлемінде. Калифорния билігі өңірдегі ірі дүкендерді балалар тауарын гендерлік тұрғыдан бейтарап қылып сатуға міндеттеп отыр. Яғни, кемінде 500-дей адам жұмыс істейтін үлкен сауда орындарында қызғылт немесе көгілдір ғана емес, өзге де түстегі ойыншықтар мен тіс ысқыштары сатылуы тиіс. Дегенмен, елді елеңдеткен жаңа ережені енгізгендер киім-кешекті ұмыт қалдырған тәрізді. Дүкендерде ұлдар мен қыздарға арналған дәстүрлі секциялар бұрынғысынша қала береді. Польшадағы экобелсенділер Белавеж тоғайындағы жасыл желекті отауға қарсы шығып отыр. Ел билігі ағаштың қабығын кеміретін қоңыздың таралуына жол бермеу үшін ағашты кесуге мәжбүр болғанын айтады. Бірақ экологтар мұнымен келіспейді. Олардың айтуынша, қорықтағы жұмыстардың қоршаған ортаны қорғауға үш қайнаса сорпасы қосылмайды, деп жазады Deutsche Welle. Елдің орман шаруашылығы агенттігінің веб-сайтында Польша мен Белоруссия шекарасындағы табиғаты тұмса Белавеж тоғайында орманды зиян кешендіктерден қорғау жұмыстары жүргізіліп жатқаны жарияланған. Алайда экобелсенділер ағаш кесу жұмыстарының заңсыз екенін айтып, мұны дереу тоқтатуды талап етіп отыр. Greenpeace-тің польшалық филиалы мен Wild Poland экологиялық ұйымы бірлескен мәлімдеме жасады. Варшава ормандарды отау ісін 2016 жылы бастады. Билік мұны ағаш қабығын кеміретін қоңыздың таралуымен байланыстырды. Ал 2018 жылы Люксембургтегі Еуропалық сот Белавеж тоғайындағы ағаштарды кесу Еуроодақ қоршаған ортаны қорғау туралы заңнамасына қайшы келеді, деп шешім қабылдады. Еуропалық комиссия 2021 жылдың басында Варшаваны сот шешімін орындауға шақырды. Брюссельдің ұстанымына сүйенсек, Белавеж тоғайының кейбір аумағы сирек кездесетін өсімдіктер мен жануарлардың мекеніне айналған. Сондықтан бұл жер жалпы маңызға ие аймақ деп саналады. Белавеж тоғайы 150 000 гектардан астам аумақты алып жатыр.